Тақырыбы қорыл. Неге біз қорылдаймыз? Мен қорылдамаймын, мен ән айтамын. Жақсы, енді түсіндіруге рұқсат ет. Қорыл бұл ұйқы кезінде пайда болатын қатты дыбыс. О, шынымен бе? Мен қорылды пианиноның әдемі әуені деп ойлайтынмын. Өтінем, тыңда. Бұл құбылыс біздің тыныс алу жолымыздағы кедергіге байланысты болады. Біз демалған кезде ауа мұрын немесе ауыз арқылы тамақтан өтіп, өкпеге түседі. Әдетте, біздің ауыз бөліктеріміз, мысалы жұмсақ таңдай және тілшік, бұл жолды кең ашық ұстап, ауаның еркін өтуіне мүмкіндік береді. Алайда, кейбір адамдарда жұмсақ таңдай мен тілшіктің шамадан тыс өсуі қорылдауды тудырады. Бұл адамдар ұйықтаған кезде осы бөліктер тамақтың артқы қабырғасына түсіп, кедергі жасайды. Демалған кезде ауа осы бөліктерге соғылып, оларды дірілдетеді. Біз бұл дыбысты қорылдау ретінде естиміз.